Бүгінгі видеода мен сендерге жиһаздар модын көрсететін боламын. Ал ендеше кеттік. Бұл енді бәріміз білетін стол. Иә, әрине, бәрі Өзі әдемі ғой. Және компьютерлер бар. Компьютер де әдемі, бәрі әдемі ғой. Ноутбук деппін ғой. Мына печка даже. И Подписчиктерге шкафтар, сәлем беріп аяқта қояйын. орындық та бар тағы. Айта сал. Қазір ашып көрсем, міне. Открыть деп басасыз, сосын өзі жабылады. Міне. Қайтадан көрсем, міне. Е, қош, болды. Міне, осы орта отырасыз. И мына шкафтарды да аша аласыз. Анау төсек кәдімгі төсек, міне. Қазір көрсем, міне. Міне, мынау төсек кәдімгі төсек негізі. Міне, мынау төсек осы. Қызыл төсек те осындай болады, ақ төсек те, барлық төсек болады. Міне, мынау жанады, қазір көрсем, міне. Міне, қазір, міне, осы әдемі жанады. Міне. Мына андай светті қосады, өшіреді сондай. Алыстан бүйтіп барып жүрмейсің. Ал енді компьютер қазір көрсетемін, міне, қараңдар. Әдемі, иә? Қара, көрдің бе? Қайтадан қосып көрейінші, болды. Міне, осындай. Қазір тағы да мен сендерге көрсетемін. Міне, мына жерде мынаны аласыңдар и мына қоясыңдар. Сол кезде мына бәрі шығады. Мен сендерге қазір тек қана жартысын ғана көрсеттім. Міне, бәрі шығады. Міне, қазір мына жақта нені алсам? Мен сендерге қазір, той, ұмытып қалдым. Опа, а, иә, иә, қазір отыр, қазір тарелке, тағы ананы. Қазір қызық болды, қараңдар, қараңдар. Қара, қара, қазір тарелкемен. Мына болмаушы еді ғой бір модтарда, қараңдар. Мынау болмаушы еді ғой тарелкеде ана. Ыдыс аяқта қазір көрсем. Андай не тамақтар тұрмаушы еді ғой, мынада тұрады қазір. Мына қараңдар. Андай барлық тамақ тұрады, балық тұрады. Ай, чикен, гриль, тауық еті бәрі тұрады ғой әйтеуір. Қазір көрсем, міне. Опа. Оп. Оп, міне. Міне, енді қазір енді сендерге туалетті көрсетейін, ал. Қазір ең күштісі осы, қараңдар. Ең мықтысы осы ұнайды маған. Енді, ой, мына жаққа соғып кетті. Ең ұнайды осы, маған ұнайды ғой әйтеуір. Қазір енді сендерге нені көрсетейін, міне. Қазір. Мына қағазы бағана, бумага. Ал енді мына өзі. Отыруға да болады. Міне, осылай. Печканы көрдіңіздер, ә, болды ана. Онда қазір мына қосылмай ма? А, жоқ, қосылмай екен. А енді қазір тағы да көрейін. Ең қызықтарын істеймін қазір. Ең қызықтарын. Қазір ең қызығы бар. Тоқта, ең күштісінің күштісі бар. Е, қаяқта еді мынау? А, болды. Қазір мен сендерге телевизорды көрсетемін. Қазір. Енді ол қосылады, ол өшіріледі, қазір көресіздер ғой. Даже крыша бар бұл жақта. Крышаны да болады. Енді жартысын өздерің көріп аласыңдар. Міне, қазір көрсетемін. Хоп. Пультті берші, ана. Ол қолымда тұр, мен қазір пультті алып алайын. Міне, осы крышаны. Міне, осындай крыша. Күшті ғой. Дай, көрсетіп қояйық. А, міне, ең маңыздысы. Пультпен қос. Қазір екеуін. Да, қош. Әй, өзім алған болды. Керек жоқ. Міне, қазір Майнкрафт кішкене қатып жатыр, қазір қосады, ә, міне. Әдемі, иә? Бірақ ол шейдермен әдемі болады. Мен сендерге қазір нет, екінші бөлімінде осы шейдерді көрсететін боламын, бірақ оны қаяқтан жазу керек екенін де айтамын, бәрін айтамын. Лайк басып қолдап кетіңіздер. Міне, әдемі. Енді ал қалған өздеріңіз көресіздер, ә? Енді қалған өздеріңіз көресіздер. Қазір, а, міне, суға түсемін. Міне, Подписчиктерге осындай күн көрсетші, мен суға түсемін. шейдер. Көрсет давай. А, міне, осындай су әдемі. Ой, қазір. Ка, ка Міне, түсемін. міне. Ә, давай, түсші. Екі, үш. Уа, күшті ғой, келші, түсші. Ал енді сау болыңыздар, достар. Ай,